12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, қазақ елі, армысыз ардақты ағайын. Таң берекелі болсын, құрметті көрермен. Біз бүгінгі таңғы бағдарламамызды бастаймыз. Тізгінде әріптесім Әсел және мен Мереке. Ендеше күндеріңіз берекелі, қайырлы, нұрлы, сәтті, шуақты болсын. Я біз бағдарлама дәстүріне сай алдымен Әсеменге кезек береміз. Ән тыңдайық. Thank you.
қайырлы таң қадірменді көрермен, эфирімізді жалғастырамыз. Әдеменнен соң біз әдеттегідей пайдалы кеңестерімізді ұсынамыз көрермен. Адам бақты болу үшін күнді алғыс айтудан бастау керек дейді әсел. Осы орайда сен күніңді қалай бастайсың? Таңертең өзіме ұнайтын нәрсені жасаймын, мысалы асықпай отырып, кітап оқитыным бар, кофе ішемін, кейде оны шайға алмастырамын, және де жұмысқа шығып кетем. Таңертең өзіңізге ұнайтын әрекеттерден бастасаңыз, күніңіз берекелі болады дейді мамандар, келісетін шығарсыз. Ендіше таңда тыныштықпен бастағаныңыз дұрыс. Медитация, терең тыныс алу, ризашылықпен білдіру, рефлексия. Бұл уақытта төсекте жатпау және жатын бөлмеден шығып кету өте маңызды. Диванға немесе үстелге отырыңыз, жаныңыздың тыныштығын сақтаңыз, 10-15 минут жеткілікті. Сіз шешім күтетін мәселелер туралы ойлаудың импульсивті қажеттілігінен арылып, қазіргі сәтте қалуыңыз мүмкін. Аты әлемге әйгілі өнімділік сарапшысы Брайан Трейси өзінің ең көп сатылатын кітабында таңертең маңызды бірақ жасауға құлқыңыз жоқ нәрсені қолға алу керек екенін айтады. Бұл өмірді жаңа биіктерге жетелейтін жол дейді. Жасалуы керек істі аяқтау адамды психологиялық жүктен арылтады. Серпін береді дейді, бүкіл күннің өнімділігіне әсер етеді. Әрине, таңды спортпен бастаған дұрыс. Таңғы жаттығу күні бойы сергек жүруге күш қуат сыйлайды. Жаттығу жасауға қолайлы уақыт таңғы 5 пен 9 аралығы екен. Сергек жүрек, кезекте таңғы жаттығу айдары. Қайырлы таң, Маңғыстау телеарнасының құрметті көрермендері. Менің аты жөнім Жетпіс Мадина. Мен фитнес жаттығушысы боламын. Бүгін мен сіздерге таңертеңгі аш қарынға жасайтын жаттығуларды көрсетемін. Бұл жаттығулар сіздердің денеңізді ғана емес, ішкі құрылыстарыңызды да оятуға көмектеседі. Және күні бойы желінген тамақ жақсы қорытылады. But who else could I be in a time like this? I'm lost out at sea. But who else could I be?
October. It seems so far out of reach. I'm not broken, but who else could I be in a time like this? I'm lost out at sea. Құрметті көрермен, осымен жаттығымыз аяқталды. Баршаңызға сәтті күн тілеймін. Ал біз жалғастырайық. Иә. Мамандардың айтуынша, ұйқысыздықпен күресуге түймедақ, жаужапырақ және жалбыз шайы, бал қосылған жылы сүт, банан және брокколи көмектесе. Оларда ұйықтауға ықпал ететін және мелатонин гормонының өңделуін ынталандыратын амин қышқыл триптофан бар екен. Я, бадам жаңғағында мелатонин өндіруіне ықпал ететін магний бар екен. Сұлы да құрамындағы магнийдің көп мөлшерінің арқасында пайдалы. Албырт ұйқы сапасын әсер ететін омега 3 майлы қышқылдарына бай екен. Ұйықтар алдында кофеин мен никотиннен аулақ болыңыз. Ұйқысыздықты жеңу үшін жүйелі түрде физикалық белсенділікпен айналысуды ұмытпаңыз. Күнде бір уақытта жатуға және ұйқыдан тұруға тырысыңыз. Иә, сондай ақ ұйықтауға 30 минут қалғанда барлық гаджетті сөндіріп тастаңыз. Бұл әдістердің тиімділігі әр адамға әр түрлі болуы мүмкін. Егер ұйқысыздық проблемаға айналса, дәрігерге көрінгеніңіз абзал. Иә, қанық ұйқы күні бойғы күніңіздің сәтті өтуінің бірден-бір кепілі. Сондықтан ұйқы мәселесіне бейжай қарамаңыз. Біз айтқан кеңес кәдеңізге жарасын. Армардақ тағайын, дәл қазір біз Маңғыстау облыстық көпбейінді балалар ауруханасының оңалту орталығындамыз. Бүгінгі бағдарлама балаларды оңалту жөнінде болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыз ба. Қош келдіңіздер біздің орталыққа. Енді бүгін реабилитация жайлы қысқа қып айтып кететін болсақ, реабилитация дегеніміз бұл біздің биосоциалдық функцияларды тіктеуге арналған ем шараларға айтамыз. Биосоциалдық функциялар дегенде бұл не? Бұл біздің күнделікті қимылымыз, қимыл қозғалысымыз, ойлау қабілетіміз, сөйлеу қабілетіміз, өз-өзімізге қызмет етуіміз, соның барлығы биосоциалдық функцияларға жатады. Енді кейбір аурулардан кейін, немесе жарақаттардан кейін осы функциялар бізде бұзылады, яғни асқынулар қалып қоюы мүмкін. Сол кезде немесе мына туылғаннан бастап осы функцияларымыз бізде балаларда, кейбір балаларда жай дамуы мүмкін. Сол кезде бізде реабилитациялық көмек керек болады, қажет болады. Енді бұл аурулардың көп дегені неврологиялық ауруларға жатады. Соның ішінде церебралды сал ауруы, қан айналымының бұзылуынан кейін болған асқынулар, немесе сыртқа әсерден алған жарақаттар дегендей зақым алулар, солардың барлығы және туа біткен пороки развития дейміз, ақаулар соған себеп болуы мүмкін. Сол кезде емнің басты бөлігін бізде реабилитациялық ем құрайды. Олай болса, арнайы мамандардың жұмысын бірге көрейік. Біздің орталық осы 2022 жылдың 25 ноябрь күні ашылды. Бұл орталықта енді үш бағытпен жұмыс жасаймыз. Неврология, нейрохирургия, кардиология, кардиохирургия және травматология, ортопедия бағыттарымен жұмыс жасаймыз. Одан басқа бізде тыныс жолдарының ауруларымен келетін балалар бар. Күндізгі стационарда ол балаларға ем ала алады. Бұл біздің эрготерапия бөлмеміз. Бұл жерде бізде балаларда күнделікті жаңағыдай өз-өзіне қызмет ету,
және ұсақ моторикасы деп айтамыз, оны дамытуға арналған емдік іс-шаралар жүргізіледі. Бұл жерден эрготерапевт маманы балаға қалай ұстау, қасық ұстау, тамақ жеу, тісін жуу, шашын тарау деген сияқты күнделікті бізге қажет болған іс-қимылдарды үйретеді. Одан басқа бізде переломмен, жарақаттармен келген балалар болады. Оларға бізде эргостолдарымыз бар, комплекс үш эргостолымыз. Оларда силовой упражнениялар, және пронация, супинация, сгибание, разгибание, сияқты қолдың манипуляцияларын дамытуға арналған нелер, тренировкалар жасалады. Және бізде мына терастейшн деген аппаратымыз бар. Бұл аппарат биологическая обратная связь дейміз, соның основасында жұмыс жасайды. Қолдың әр ойын аралас балаларға мотивация беріп, қолдың жұмысын жақсартуға арналған. Сонымен бірге плечевой сустав, локтевой сустав, мелкий жағында, қолдың жағында суставтарын бәріні жұмысын жақсартуға арналған жаттығулармен баланы емдейді демекшімін. Сонда бұл жердегі көп аппарат жалпы айтқан кезде адамның күнделікті жасайтын қолдағы іс-қимылдың, яғни ұсақ моториканы жақсартуға дамыту, кішкентай балаларды соны дамытады. Сонымен қатар белгілі бір жарақат алған кезде, жаңағы хабардың басында айта кеттік қой, не деп айтамыз, гипс бір нәрсе салған кезде ол бір қалыпта қалып қояды. Соны қалыпты жағдайға түсіру үшін көмектесетін аппараттар бар екен. Бұл бізде дефектолог бөлмесі. Мервер Джубаназарова, дефектолог маманымыз. Бізде енді бұл дефектологтың занятиясына көбінесе психикалық және сөйлеу қабілеті кешіккен балаларды жібереміз. Ойын аралас баланың дамытуға арналған әртүрлі жаттығулар жасалады. Мервер ханым, енді өз кабинетіңізбен таныстыра өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме, бұл дефектолог кабинеті. Мұнда қазіргі кезде біздің заманымызда психикалық ауытқуы бар балалар және тілдің дамуы кешеуілді деген балалардың саны көбеюде. Сол балаларға арналған кабинетіміз. Мына жерде бізде құм терапиясына арналған. Қазіргі балалар бізде сыртқа шығып құммен ойнамайды. Соған арналған біздің балаларға осындай құм терапиясы бұл балаларға сенсорлық дамуына көмектеседі. Және өзіміздің мақсатта көптеген танымдық қабілеттерді дамыту мақсатында қолданамыз. Яғни ол жерге ойыншықтар жасырамыз, немесе пішіндерді жаңа салу арқылы өзіміздің сабағымызға қолданамыз. Және бізде келесі бұл аппарат балдардың танымдық және сенсомоторлық дамуына қажет аппарат болып саналады. Бұл жерде қазақ тілінде, орыс тілінде және ағылшын тілінде бар. Бұл аппарат бізде 2 жастан 5 жасқа дейін арналады. Біз мұнда көбінесе зікір балдарға қолданамыз. Яғни бұл жерде пазл бар, әрбір жасына сай өзіндік танымдық қабілетіне арналған тапсырмалар бар. Және де бізде балдардың сенсорлық дамуына қажетті бізде сенсорлық кабинет бар. Кеттік көрейік. Жүріңіздер. Бұл бізде сенсорлық кабинет. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл балаларға көбіне тыныштандыру мақсатында және де балалардың сенсорлық бұзылыстарын дамыту мақсатына арналған кабинет және гипербелсенді балаларға арналған жаңағыдай тыныштандыру терапиясы жүргізуге арналған кабинет. Көріп тұрғандарыңыздай, әдемі түстермен, жайлы музыкамен жабдықталған және де жаңағыдай сухой бассейн дейміз, құрғақ бассейн дейміз. Бұл балалардың денесінің бүкіл жаңағыдай сенсорлық бұзылыстарының көмектесуге арналған сухой бассейн. Бұл бізде логопед бөлмесі. Бұл жерде біздің логопед маманымыз Ерғали қызы Аида. Енді қасына барып, қандай процедура жасап жатқанын көрсек.
Біздер логомассаж процедурасын жасап жатырмыз. Бұл баланың сөйлеуіне ықпал етеді, көмектеседі. Яғни содан кейін бұл тонусы, гипотонус балдар төмен балдарды тонусын қатайтуға. Егер де гипертонус болса, тонусын төмендететін болса, біз массажды жасаймыз, логомассаж. Бұл яғни қазіргімен жасап жатқан балада бұл шайнау процесі жоқ. Сондықтан бұл балада шайнау процесін жақсарту үшін, болдыру үшін массаж жасалып жатыр. Осы сәтте сұрақ қоя кетсем, жалпы қазіргі таңда енді сөйлеуінде кешеуілдеу бар балалардың саны көбейіп бара жатыр, иә. Бұл деген сөз, жаңа өзіңіз айта кеттіңіз, шайнау процесі аз балада. Яғни балалар бұрынғыдай қатты заттарды жемейді. Шайнау мына жақтың қозғалуы, иә, былайша айтқанда бұлшық еттерінің қозғалуы жоқ деп жатамыз. Осының барлығы, яғни тілдің сөздің анық шығуына кері әсерін тигізеді, иә. Ал егер уақытылы осылай массаж алатын болса, бұл тілді, яғни шығарады ғой, әріптерді сөйлеу. Онымен қоса тек қана массаж емес, бұл жерде онымен баламен жұмыс жасалады, танымдығы мен артикуляциясы мен артикуляциялық гимнастика жасалады бұл балдарға. Осыны ары қарай танымдық сөздік қорын көбейтеміз. Егер де балада жеке сөз болмаса, жеке сөздерді сөздік қорын көбейтіп, сөз тіркесі болмаса, сөз тіркесімен жұмыс жасаймыз, сөйлем құратып үйретеміз. Солай балдармен жұмыс жасалынады. Яғни нәтиже бұл жұмыс жасау арқылы болады дейсіз ғой. Жарайды, рахмет сізге көп-көп, жұмысыңызға сәттілік. Рахмет. Гауһар Рахымбердіқызы, сізге көп-көп рахмет. Бүгінгі күніңізді бізге арнап, оңалту орталығымен таныстырғаныңыз үшін, оңалтудың пайдасын айтқаныңыз үшін рахмет сізге. Сіздерге де көп рахмет. Енді көрермендерге айтқым келеді. Қандай ауру болса да, асқынулар қалған жағдайда реабилитациялық емді қанша ерте алса, уақытылы алса, дефицитті минимализация жасауға болады. Мүмкіндігінше барынша восстановление тіктеуге болады демекшімін. Рахмет сізге көп-көп. Құрметті көрермен, ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеңіздер. Сездіре білмедім
Арнамызға жаңадан қосылған телекөрерменге таң нұрлы болсын. 2022 жылы Journal of the National Cancer Institute-ында Ұлыбританияның миллион тұрғыны қатысқан эксперименттің нәтижелері жарияланғаны есімізде. Ғалымдар радиожелілік сәуленуінің әсерін зерттеді, қорытындысы анықталды. Ұялы телефонды пайдалану мен ми ісігінің арасында байланыс жоқ. 5G кең жолақты ұялы желілер үшін қолданылатын ең жаңа технологиялар стандарт екен. Ұялы байланыстың 5-ші буыны жоқ жерден пайда болған жоқ, ол 3G және 4G Я Австралиялық экологиялық кеңесінің порталында 5G технологиясы ұялы телефондар мен базалық станциялар арасындағы байланыс үшін қолданылатыны жазылған. Бұл радиожелілік электромагниттік энергия, ол ДНК-ға зақым келтірмейтін иондаушы емес сәуленудің бір түрі. Жаңа буындағы желілер адам денсаулығына кері әсер ретінде ешқандай дәлел жоқ. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сайтында айтылады. Европа мен комиссиясы 2021 жылы 5G технологиясы адамдар үшін қауіпсіз екенін мәлімдеді. 2023 жылғы наурызда 5G Қазақстанда енгізіле басталды. Алғашқы базалық станциялар Алматы мен Шымкентте орналастырған болатын. Басылым мәліметінше 5G пайдаланылған кезеңде де ғалымдар зерттеу жүргізуді тоқтатқан жоқ. Бүгінгі таңда беделді дереккөздердің ешқайсында жаңа технология денсаулыққа қауіпті екені хабарланбаған. Қымбат көрермен, кезекте инновациялық бұдан да өзге жаңалықтар. Әлем түгелдей дерлік инновациялық технологияларға тәуелді болғалы қаншама уақыт өтті. Бүгінгі күн сәт сайын шыққан технологиялар адам қиялына келмес дүниелерді көрсетуде. Нидерландыда көмірмен жұмыс жасайтын электр станцияларды жауып, орнына қаланы түгелдей қамтитын жасыл энергия, яғни күн көзінен қуат алатын станцияларды жасау жоспарда тұр. Алғашқы қадамның бірі болып, осындай Scoot Solo City Car деген көлікті жасап шығарды. Жылдамдығы сағатына 45 км. Төбесінде күн панелдері орналасқан. Бұл көлікті жүргізу үшін мопед жүргізуге арналған куәлік болса болғаны. Құны $6,800. Нидерландының тағы бір ұжымы күн энергиясы арқылы жүретін қайық жасап шығарды. Пішінімен түрсипаты онша әдемі болмағанымен өте жақсы жасақталған. Теңізде өткізілетін түрлі додаларға арналған бұл қайықтың жылдамдығы сағатына 52 км. Қайықтың моторда мықты компаниядан таңдалған. Күн көзінен қуат алатын панелдермен қосылғанда қайықты нағыз теңіз тұлпар деп қаларсыз. Теңізге қатысы бар тағы бір керемет дүниемен таныс болыңыздар. Бұл дүниенің атауы кикфин. Теңіз бетінде серфингпен жүзсеңіз де, су астында жоғарғы жылдамдықпен жүзгіңіз келсе де, сізге қажет құрал. Серфингте астыңғы жағынан қадап қоясыз, ал өзіңіз осы кикфин арқылы жүзгіңіз келсе, арқаңызға тағып аласыз. Сағатына жылдамдығы 80 км. Құны $2,600. Бүгінге осы әлемдегі инновациялық жаңалықтардан құралғыңыз келмесе, инновейшнді өткізіп алмаңыз. Сәтті күн, жарқын көңіл күй тілейміз. Телеарна эфирінде сәлем Маңғыстау. Жапондар бала тәрбиесіне баса мән беретін ұлттың бірі. Олар баланы 5 жасқа дейін патшадай күт, 15 жасқа дейін құлындай жұмса, ал 15-тен кейін досындай сырлас деген ұстанымда ұстайды екен. Жапондар бала тәрбиесінде ұл қыз деп бөлмейді екен. Екеуін де қазақ халқы сияқты еркелетіп өсіреді. Күншығыс елі мен қазақ халқының ұлттық тәрбиесіндегі бір ұқсастық ер баланы ел қорғайды.
баланы, қыз баланы келешек отбасы ұйытқысы болуға баулы деген. Ал ақшта бала тәрбиесі әрбір бала өз бетінше өмір сүріп үйрене алу керек деген ұстанымға негізделген. Көбіне ата-аналар балаларының талап тілегін бірінші орынға қояды, жылдам орындауға тырысады. Ал бұзықтық жасаған балаларды екі түрлі тәсіл арқылы жазалайды екен. Біріншісі, ойыншықтарын алып қойып, теледидар көруден шектеу. Ал екіншісі, орындыққа отырып, өзінің қате жасаған іс-әрекеті жайында ойлану, отбасында баланы ұру қатаң түрде заңмен қудаланады. Иә, әр елдің бала тәрбиесіне байланысты өз ережесі бар екен ғой, иә. Келесі айдар, бала тайм айдары. Аспаз қоғамның сұранысына ие мамандық. Астық қадірін білу, адамға дәмді тағам даярлау арқылы шеберлікпен кәсібиекті қажет етеді. Сәлем, достар! Эфирде Бала Тайм. Сіздермен бірге мен Шұғыла. Бүгін біз кішкентай аспаздарымен танысатын боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба? Апай, кез келген адам тамақ пісіре алады, ал кез келген адам мықты аспаз бола алмайды ғой. Жалпы аспаз болу үшін адамның өзінің қызығушылығы, икемі, табиғаттан берілген дарыны болу керек пе? Әрине, кез келген адам тамақ пісіре алады. Қазіргі заманауи талаптарға сай, кез келген аспаз өте шеберлікпенен бәрі бірдей тамақ пісіре алмайды деп. Оған ең бірінші қызығушылығы керек. Тамақ дайындауға, әртүрлі шикізаттарын, әртүрлі өнімдерден заманауи, әртүрлі нәрсе жасауға біріншіден қызығушылық керек. Одан кейін кәсіби түрде онымен айналысу керек. Қазіргі кезде кез келген мейрамханалар бар, қазіргі көше тағамдар дейміз, фастфудтар бар да, балалар өте сүйіп жейтін тағамдар. Оларды кез келген адам дайындай алмайды. Кәсіби түрде дайындау үшін олардың қандай шикізаттан дайындалу керек, қандай шикізаттар бір-біріне сәйкес келеді, олардың жаңа тазалық пен санитария, гигиена сондай талаптарға сәйкес, оларды дайындау үшін олардың өздерінің талап ережелері бар. Соларды толық меңгеру керек. Сол кезде ғана қызығушылығы бар аспаздар кәсіби түрде тамақ дайындай алады деп айтуға болады. Мұнда жүрген оқушылардың аспаздыққа икемі қалай? Енді мұнда жүрген оқушылардың аспаздықпен айналысқаны көп уақыт бола қойған жоқ. Ең бірінші келгенде бұлардың ондай көп икемі де болмады. Пышақты қалай ұстауын да білмейтін болатын. Қазір өте жақсы. Бір ай, екі айдан бері осы әртүрлі өнімдер жасап, көкөністерден, жеміс-жидектерден, әртүрлі салқын тағамдар дайындап, міне өздеріңіз көріп отырғандай айналысып келе жатыр. Қазір икемі өте жақсы. Қазір міне өздеріңіз көріп отырсыздар, әртүрлі гүлдер жасайды, әртүрлі салаттар дайындайды, әртүрлі қамырдан өнімдер, кондитер өнімдерін дайындайды. Апай, мұнда жүрген оқушыларға қандай тағам түрлерін үйретесіз? Мұнда жүрген оқушыларға ең бірінші біз көкөністерден тамақ дайындауды үйретеміз. Олардың кесу түрлерін, сонымен бірге жеміс-жидектерден кесу түрлерін, олардан әртүрлі шырындар, әртүрлі жаңа смузилер жасап үйретеміз. Сонымен бірге қамырдан да әртүрлі торттар, пирожнилар, әртүрлі қамырдан дайындалған аспаздық өнімдерді дайындап үйретеміз. Апай, балаларды неше жастан бастап қабылдайсыздар? Біздің үйірмеде балалар 11 жастан 17-18 жасқа дейін қабылданады. Соларға барлық нәрселерді үйретеміз. Апай, үйірмеде неше бала бар? Толық үйрену үшін қанша уақыт керек? Енді үйірмеде бізде 15 баладан бар. 3 тобымыз бар, 3 топта 15 баладан бар. Толық бәр нәрсені үйрену үшін әрине ол кәсіби түрде білім алу керек. Біздің үйірмеде бір оқу жылына арналған бізде бағдарлама бар. Ол бағдарламаның ішінде барлық үйрететін тағам түрлері, әртүрлі салқын тағам түрлері, кондитер өнімдері, басқа да шикізаттардан дайындалатын өнімдерді кірістіріп бағдарлама жасап қойғанбыз.
бүкіл бір мысалы бізде қазір 20-24 оқу жылы болатын болса, сол оқу жылына арналған барлық бағдарлама бойынша барлық нәрселерді үйренеді. Апай, сұхбатыңызға рахмет. Сәлем, Жаня. Сәлем. Осы аспаз үйірмесіне келуің жайлы айта кетсең, несімен қызықты болды? Мен кішкентайымнан бері тамақ дайындауға қызығушылығым бар еді. Соны анам байқап, мені қызығушылығымды ары қарай арттыру үшін осы таған әлеу қосымшасына берді. Ең алғаш жасаған тағам атыған? Мен ең алғаш жасаған тағамның атын жемістерді сәндеп, оларды кесіп үйрендім. Қазір неше тағам түрін дайындай аласың? Мен рогалики дайындай аламын, сосиска фритезде тағамдарды сәндей аламын, қамыр дайындай аламын, және де тағы да басқа заттарды дайындаймын. Болашақта өзіңді аспазшы болам деп ойлайсың ба? Болашақта мен аспазшы болмасам да өзімнің ата-анама көмектесуіме және де үйде жалғыз қалғанда тамақ пісіруіме, жақындарыма тамақ пісіруіме керек. Жаня, сұхбатыңа рахмет. Осымен балатайымның шығарылымы аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Әр таң сайын төлеріна шымылдыған түретін таңғы бағдарлама өз жұмысын жалғастырады. Мәселі, бүгінгі қоғамда шүкір қыздардың бәрі әдемі ғой, әдемі емесі жоқ. Құпиясы неде деген сауал туады, өйткені біреуге жақсы, біреуге ерсі көрінетін макияж ұғымының пайда болғанын бәріміз білеміз. Француз тілінен аударғанда макияж сөзі өзгеру, жақсару деген мағынаны білдіреді екен. Бұл беттің әдемі тұстарын айқындап, кемшіліктерін жасырып, ажар қосуға көмектесетін құбылыс дейді сала мамандары. Келсем, макияждың өзі бірнеше түрге жіктеді екен. Олар жеңіл макияж, күнделікті макияж, және кешкі макияж, тойға барғандағы макияж болып, иә? Сауатты әрі жоғарғы талғаммен жасалған макияж беттің әдемі тұстарын көзге түсетіндей ерекшеленіп, табиғи әсемдік беріп, айқындай түседі екен. Иә, осы тұста бізге келген мейманымыз бар, визажист маман Ақтілек Олжаева. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, күніңіз жақсы өтсін деп тілек арнаймыз. Көңіл-күй жақсы ма? Көңіл-күйіңіз қалай. Енді визажист деп жатырмыз ғой, макияж деп жатырмыз. Әдемі көріну үшін енді әр беттің әртүрлі фасоны бар, иә? Ол фасонға қарата сыр бояған сайын жаңағы біз айтқандай ажарлана түседі, әсемдігін айқындай түсеміз дегендей. Менің бетім қандай формаға жатады? Төрт бұрышты әлде? Домалақ? Домалақ, иә. Ал домалақ беттерге қалай әдемі қылуға болады? Беттің қырын шығаратын контурлар, румяна онда қатты керек болмайды. Кішкене ғана жалпы айтады ғой, нежный макияжбен дейді ғой, солай әдемі көрінеді. Енді бүгінгі трендтегі макияждар қандай? Жалпы трендтегі макияждар көбінесе вечерний макияждар ғой, қатты көрініп тұратын сондай макияждар. Минимализмге жақын күнделікті бір жеңіл макияжды жиі сұрап келе ме сіздерден? Көп болмайды, бірақ көбінесе сол жаңағындай вечерний болады, қатты. Кешкі тойларға бара жатқанда, күндіздің тойларында, например, сол уақыттарда нежный макияждар сұрап келеді. Ол макияжға қалай бояйсыздар? Бірінші қандай тонды қолданасыздар? Жаңа сұрағым келеді. Бірінші макияждың жаңа тоналды кремнің жағып алмас бұрын
база дейді ғой, соны жағу маңызды ма, маңызсыз ба? Әлде осы тұста бір екі түрлі бір сөз бар, ол маңызсыз, теріге кері әсерін тегізеді, құрғатып жіберуі мүмкін дейді. Тері келген клиенттің терісіне қарай ғой. Например, ол біреулерінікі құрғақ болса, онда база міндетті түрде болу керек. База жақтан дұрыс, иә, құрғақ тері. Иә. Ал майлы болса? Қатты майлы болса, өзіне арнайы спрейлер болады, соларды сеуіп таналқыны жауға болады. Бұл термоспрейлер, иә? Иә. Қателеспесем. А бұл спрейлердің артықшылығы қандай? Бетті құрғата ма әлде? Жоқ. Беттегі тонды тегіс ұстап тұрады. Ұзаққа ұстап тұрады. Тоналды кремді қалай жаққан дұрыс? Қолмен әлде, спонж дейді, әртүрлі қазір шығып жатыр ғой. Бірінші кисточкамен реттеп жағып аласыз да, сосын спонжбен ары қарай сіңіруіне әсер етпейсіз ғой. Содан кейін нені бастаған дұрыс? Тоналды кремді жағып алдық. Бірінші қасты істеген дұрыс, реттеп қасты бояған дұрыс, содан кейін уже көзге келеміз. Көздің бояуын реттеп. Қандай қас қазір сәнде? Бұрындары енді жіңішке қастар сәнде еді, қазір табиғи қастар сәнде. Қазір табиғи қастар сәнде. Және қалай сырлаған дұрыс, бояған дұрыс? Бояған дұрыс па әлде тек? Екеуі де ыңғайлы. Егер күндізгі болса, онда күндізгі болса көтеріп қоюға келеді. Ал кешке бояуға. Сонда бет пішінді әсермен түсінгенім, орын-орынмен бояу керек сияқты. Ал егер олай болмаса ше? Дүрекі жаңағындай бір ерсі көрінуі мүмкін ғой, иә? Солай ма? Иә, жалпы, бірақ енді соны реттеп реттілігімен болған жақсы дейсіз ғой, иә? Жақсы. Қазір енді көктем айы, Ақтай ханым, нағыз тойлардың ұйымдастырып жатыр, бүгінгі де іс-шаралар өтіп жатыр. Демек, әр маусым сайын, көктем мезгілі сайын сіздердің қызметтеріңізге жүгінетін адам саны арта ма осы мезгілде? Иә, жалпы. Қыста тоқтап қалған кездер болған жоқ па? Тоқтап қалған кездер болды. Көп адамдар болмай қалады, сондай уақыттар болды жалпы. Енді тойдың кезеңі басталып жатыр дейсіз ғой, иә? Көктем, жаз айлары. Мамандарынан қолынан бәрі келетін керемет маман иесі деп таниды ғой енді қыз келіншектер әсіресе, иә? Санаулы уақыттардың ішінде мен әдемі деп бер, мен тойға баруым керек, мен осындай жерге баруым керек деп жатыр. Жалпы бұл саланың артықшылығы қандай сіз үшін, қиындығы, қызығы? Қатты қиындығы жоқ. Өзім жақсы көретін атым болғаннан кейін, жұмысым болғаннан кейін. Сүйіктісіңіз ғой. Иә, сүйіктісім болғаннан кейін қатты қиын емес, өзіме ұнайды. Аяқтай тұрып жұмыс жасайсыз, қиын емес пе? Жоқ. Адамдар көп келіп, кезек күтіп тұрған кезде. Наоборот, сол күшті. Керісінше сізге күш береді ғой ол, иә? Иә, керісінше. Тамаша. Мотивация дейсіз ғой, иә? Енді беттің ажарын ашатын ол өзіңіз білесіз, жаңағыдай контур. Иә, әртүрлі беттегі сызықтарды айқындай түсетін румяна деген бар. Оны дұрыс жағып білетіндер де бар, жаға алмайтындар да бар. Тәбесіздік танытып, беттегі бір келмейтін жерлеріне сырлап қоятындар тұстары бар. Қалай сырлаған дұрыс? Бір ережесін, лайфхактарды ұсынсаңыз. Өзіңіз көрсетсеңіз болады бізді көріп отырған көрермендерге. Жалпы көбі төменге қарай жағы жүреді, румянаны. Назерден басталып жағылу керек ол. Осылай ғана. Назерден қай жерден тоқтаймыз? Назерден дәл осылай. Сонда контур болады да ол. Румянаны қатты бүйтіп жағып керек емес, ол кішкене қызғылт болғаннан кейін қатты қызартып керек емес. Бетті только осы жерге ғана жағу керек. Жеңіл қылып. Сосын оның үстіне жылтырағымыз бар ғой. Хайлайтер дейді, иә? Хайлайтерді қай жерге жағасыз? Сол румянаның кішкене бер жағына қарай жағасыз, мына жерге қарай. Сүйектің тұсынан. Иә, сүйектің тұсынан. Солай. Ал мына жерлерге бір, мына жерге бір қазір жағу. Қазір көп адамдар олай істегісі келмейді. Қатты не болып көрініп кетеді. Сосын сондықтан тек осы жерді ғана. Осы жерден тоқтай салсаңыз болады дейсіз ғой, иә? Көзді бояғанда жеңілірек, қатты бір қоюлау түсті қолданбай қалай бояуға болады? Лайфхактарыңызды ұсынсаңыз, мүмкін мына жерге дейін деген сияқты.
көздің ортасына дейін кішкене ашық қоңыр цветпен бояуға болады. На ортасы бар ғой, сол жерде кішкене розовый цветпен боясаңыз, екеуі қосылады ғой. Сол кезде ашық цвет шығады. Кәдімгі күнделікті бай нежный макияж болып. Жеңілдеу макияж болады. Рахмет көп-көп. Біздің енді далапты айтқан жоқпыз. Далапқа қандай түстер қазір сәнде? Жеңіл түстер әлде, қоюлау түстер ме? Қызыл түстерді қалай қараймыз? Кешке серуенге ме әлде? Жеңіл түстер қазір көп қолданады. Көрінер-көрінес, иә? Көрінер қазір қолданбайды көп адамдар, жақсы келмейді, бірақ андай вечерге де, тойға да сол жаңағындай күнделікті боялатын талаптар мен ғой. Матовый түстерді қолдану. Ал мен сияқты бағдарламаға шығып, камераның алдына келе жүргізушілерге қандай түсті қолдануға кеңес бересіз? Енді камера көп жарықты алып қоятыны бар? Ашықтау түс болса? Көбіне қызыл деп ойлаймын, кішкене көрініп тұратын. Енді бай камераға анық көрінуге сол қызыл талап дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті. Қыздарға әсемдік жарасады дейді қазақ. Сұлулығына сұлулық қосатын қыздарға жақсы кеңесіңізді арнадыңыз, Ақтілек ханым. Көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Студиямызға таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Алғыс білдіреміз. Иә, бізді көріп отырған көрермендерге айтар тілегіңіз болса, махаббат таңғы тілегіңіз болса. Күндеріңіз сәтті өтсін. Өздеріңізге қарап, әдемі болу жолдарыңызды сұраймыз. Жақсы. Рахмет. Өзіңізге де күн сәттілігімен жалғассын. Ал біз қымбатты көрермен қауым бүгінгі шығарылымда осындай визажист маманның кеңестерімен қорытындылаймыз. Барша әр отбасыға бақыт береке тілейміз. Әр күндер сәтті болсын. Шуақты, шырайлы күндеріміз көп болғай. Келесі эфирде жүздескенше. Сау болыңыздар. Yeah.
алдымнан аңғарлар қапта, таулардан орғып өтемін саңғарлар атта. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман құлдам.